Саламатсыңдар ма? Кім, апай? Директор ма? Жоқ, қақтың кочегары ғой. Мектептегі Мәнси апай. Балдар, тыныш. Әкел маған. Ашуланба, ашуланба. Сабыр ет, Мәнсия, сабыр ет. Е, көтіңді қыс, болды. Балалар, оқи қойыңдар, иә ма? Сендерге сұрақ болсын. Әлемдегі ең үлкен тау? Біздің Асқар тау әкеміз. Ту, мә, қаяқтың Асқар тау әкесі? Тянь-Шань тауы. Бұлар, мынаны кім шығарды? Ұялмай қайсысын шығардыңдар мынаны, айтыңдар тез. Мен, апай. Қайтып шығардың мынаны? Шығара алмай жүргенімізге бір ай болды дейміз. Көрсетші тағы, үйретші. Моңғолдар мүлдем суға жуынбайтын болған. Олар суға жуынуды күнә деп есептеген. Апай, сіз соңғы рет қашан жуындыңыз? Мен соңғы рет кеше ғана, а, жоқ, бір жыл бұрын. Мен де моңғолдың ұрпағы сияқтымын, иә. Моншаға барамыз ғой, апай, иә? Барайықшы баняға балалармен бәріміз. Велик алып алайық та, бір бірімізді ұрып отырамыз. А деп қойып ше. Сабақтарың болды. Druck in mein Kopf, zu viel Probleme.